Assalamu alaikum kadirli körermen. Birinci Qarağanda arnasının eferinde jañalıktar toptaması. Studiyada Arman Kenjibek. Bugün xabarımızdan köretinleriniz. Şet audanındağı Akıyık aulının jortu qatnassız qaldı. Tasqın suunan joldarı şayılğan qalıq auldarında 2 aydan beri qamalıp otur. Qarağanda oblısında ötken jılı 1,5 tonnağa juuq esirtki önimi tärkilengen. Onun 26 kelisi heroin bolıp tabıladı. Долинка елді мекеніндегі АК-159-да 20 колониясында жазасын өтеуші азамат сот кесіп берген мерзімі аяқталса да, бостандыққа шықпаған. Шахтинск қаласына қарасты түзету колонияларында тексеріс жүргізген прокуратура қызметкерлері жазасын өтеушілердің құқығына шек қоюдың 84 фактісін анықтаған. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Арнасынан асқан Нұра өзені Қарағандыдағы бүтін бір ауыл тұрғындарын қатынассыз қалдырды. Tasqın suı Şet ауданындағы Akıyık елді мекенінің жолын шайып өткен. Тұрғындар 2 айдан бері ауылдарында қамалып отыр. Тіпті көмекке барған арнамыздың тілшілері халықпен 150 метр жерден ғана тілдесе алды. Әріптесім Мейрамгүл Салқынбаева толығырақ. 20-ға жуық түтіні бар Akıyık елді мекеніне өту үшін көлігімізді қалдырып, біраз жаяу жүруге тура келді. Өйткені тасқын суы жолды толығымен шайып өткен. Ал екпіні қатты судан жаяу түгелі қайықтың өзімен өтуге қорқынышты. Сондықтан халықтың мұң мұқтажын ұялы телефон арқылы 150 метр жерден тыңдадық. Сөздерінше айналаны тасқын суы қоршаған елді мекеннен тұрғындар 2 айдан бері шықпаған. Ауылдарында қамалған жұрт басқасын айтпағанда азық түліктің өзі таусылғанын айтады. Шағын ғана ауылдың жұрты бұған дейін қалаға көпір арқылы қатынаған екен, бірақ осыдан 10 жыл бұрын ол жерді су шайып кеткен. Содан бері жұрт тәуекел етіп қыста мұздың үстімен жүріп, көктемде су қайтпайынша ауылдарынан шыға алмай қиналады. Ал биыл жағдай тіптен ушыға түсті. Өйткені арнасынан асқан Нұра өзені суының көлемі ұлғайып, ауылға кіруге шақ тұр. Халық тым құрғанда айналма жолдың да жоғына қынжылады. Қыста әйтеуір жастар мұзбен жүреді, мұз қатып тұрғанда. Ал су кетіп, мұз жоқ кезінде осылай қалады. Әптен бәрі құрғағанша. Ал Akıyık ауылы тұрғындарының мәселесіне шенеуніктер бас ауыртқысы жоқ, өйткені елді мекеннің болашағы бұлыңғыр дейді. Сондықтан ақша шашып көпір салу жуық арадағы жоспарларына кірмейді екен. Үкімет өйерге мол салып бермейді. Потому что это не перспективное село, раз, и басқа үлкен мосты саламай жатқанда өйерге салып бермейді. Әкім жол өткелін халық өз ақшаларына орнатуға кеңес берді, өйткені 50-ден астам отбасы тұратын ауылға көпір салуға әзірге қаражат жоқ дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыда су апатынан зардап шеккендерге көмек жинау мақсатында қайырымдылық қоры құрылды. Бұл жұмыспен облыстық орталық мешіттің ішінен ашылған зекет қоры айналысады. Онда азық түлік, киім кешек, төсек орын жабдықтары сияқты халыққа қажетті заттарды қабылдайды. Зекет қорына біраз заттар жиналып та қалған. Қорға жергілікті халық тамақ, киім, төсек орын жабдықтарын әкелген. Қор мүшелері жиналған дүние мүлік жақын арада қызыл су жүріп өткен ауылдарға жіберілетінін айтады. Бүгінде қажетті заттар қабылданып сұрыпталуда. Бұл заттардың барлығы мұқтаж адамдарға жетуі де қадағалауда болады. Қордың қызметкерлері тұрғындардан мұнда тек бүтін және таза киімдерді, тез бұзылмайтын тамақтарды әкелуін сұрайды. Егер қайырымдылық жасағыңыз келсе, экранда көрсетілген телефон нөміріне хабарласуларыңызға болады. Бүкіл бауырларымызды, бүкіл кісілерімізді осынша қаншама бар осыған қол ұшын созып көмек беруге шақырамын. Киімдерден әрине жақсы киімдер болу керек. Жыртылмаған кісілер киетін ердің өздеріне керек болатын. Тамақтарды жаңа айтып кеттім, тез бұзылмайтын, төсек орын болса өте қажетті сол кісілерге керегі. 2 ай бұрын Абай қаласындағы жоғалып кеткен әскери қызметкердің денесі табылды. Жергілікті прокуратура қызметкерлерінің хабарлауынша мәйіттен күш көрсету, зорлық-зомбылық әрекеттері байқалмаған. Алдын ала болжам бойынша азамат қатты аяздың кесірінен үсіп қалған. Естеріңізге сала кетсек, 22 жастағы Темірлан Жұмабеков 16 ақпан күні визит дәмханасынан шығып, іс-түссіз кеткен еді. Арада 2 ай өткен соң ғана жоғалған жігіттің денесі Абай қаласынан 5 шақырым жерден табылып отыр. Аталған оқиғаға байланысты тергеу шаралары әлі де жүргізіліп жатыр.
Айта кетейік, бұл азамат аталмыш дәмханадан шығып жоғалып кеткен алғашқы адам емес. 2016 жылдың 10 желтоқсанында дәл осы жерден 31 жастағы Самат Мұқышев хабар ошарсыз кетіп, әлі де іздестіріліп жатыр. 2016 жылы Қарағанды облысы бойынша 1,5 тоннаға жуық есірткі өнімі тәркіленіп, 100-ден аса адам қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасы мамандарының хабарлауынша, көлеңкелі кәсіптің бұл түрі соңғы жылдары аймағымызда күрт көбейген. Оның бірден бір себебін есірткінің жаңа түрлерінің шығуымен байланыстырып отыр. Жыл өткен сайын есірткіге қарсы күрес шаралары күшейтіліп, жүздеген адам ұсталып, тонна-тонна есірткі жойылғанымен кәсіптің бұл түрімен айналысатындар азаймай тұр. Мысалға өткен жылы тәркіленген 1,5 тонна есірткінің 26 килограммы героин болып шыққан. Ал аталмыш есірткінің түрі осы тектес заттардың ішінде ең қауіптісі болып саналады. Күні кеше ғана жедел тінту шаралардың нәтижесінде Теміртау қаласының 52 жастағы тұрғынының үйінен 2 келі героин табылған. 18 сәуір күні Теміртау қалалық ішкі істер басқармасы есірткі бизнесіне қарсы күрес бөлімінен қызметкерлерімен құқықтық тәртіп жедел алдын алу іс-шарасын өткізу барысында Теміртау қаласының 52 жастағы тұрғыны ұсталып, прокурормен санкцияланған тінту жүргізу барысында одан 2 килограммға жуық героин есірткі заты тәркіленді. Бүгінгі таңда аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 бабы 4 тармағына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, күдікті азамат уақытша ұстау изоляторына қамалды. Бүгінде есірткі саудасы мен оны өндірушілермен күресте әлем елдері бірге жұмыс жасауда. Себебі есірткі тасымалы көбіне Орта Шығыс Азиядан бастап Оңтүстік Америка елдерінен жеткізіліп отыр. Есірткі трафигінің тамырына балта шауып мақсатымен 2016 жылы Шанхай ынтымақтастық ұйымы елдері жыл сайын есірткісіз әлем үшін деген атаумен халықаралық акция жұмыстарын өткізуді қолға алған. Қарағандылық ішкі істер департаменті де жергілікті мемлекеттік мекемелермен біріге отырып, жастарды есірткіден қорғау мақсатында түрлі акция өткізуді қолға алған болатын. Мәдени спорттық үгіт-насихат жұмыстарына шаһарымыздағы білім ордаларының 500-ден аса студенті қатысты. Бүгінгі шараның басты мақсаты жастар мен жасөспірімдерге есірткінің залалын және де құқықтық жауапкершіліктерін түсіндіріп, салауатты өмір салтын қолдау. Бүгінгі таңда жаңа толқынды синтетикалық есірткілер кіріп жатыр елімізге. Сол бойынша біз жастарға түсіндіріп, оның залалын түсіндіріп айтамыз. Айта кетейік, Қарағанды облысы есірткі саудасы бойынша солтүстік аймақтардан кейінгі екінші орында келеді. Ал мамандар болса, бұл көрсеткішті төмендету үшін алдымен нашақорлыққа қарсы күрес шараларын күшейту керек екендігін айтады. Себебі соңғы уақытта шыққан синтетикалық есірткі түрлерінің аталмыш бизнестің қанат шаюына мүмкіндік беріп отыр дейді. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымыздағы түзету колонияларында жазасын өтеушілердің құқығына шек қоюдың 84 фактісі тіркелген. Атап айтсақ, сотталған азаматтардың мерзімінен бұрын бостандыққа шығуы жөнінде жазған өтініштерін жергілікті сот негізсіз қанағаттандырмаған. Енді прокуратура қызметкерлері Шахтинск қалалық сотының шешіміне қатысты облыстық сотқа қарсылық білдіріп шағым түсірді. Түзету мекемелерінде тексеріс жүргізген құзырлы мекеме өкілдері темір тордың ар жағындағы талай балықтың бетін ашты. Прокуратура қызметкерлері жазасын өтеушілердің конституциялық құқықтарының таптауына жол бермеу үшін түзеу мекемесінде 356 тексеріс шарасын жүргізген. Нәтижесінде бірнеше өрескіл заң бұзушылықтар орын алғандығы анықталды. Мәселен, Доринка елді мекеніндегі АК-159-20 колониясында жазасын өтеуші азаматтың сот кесіп берген мерзімі аяқтаса да бостандыққа шықпаған. Түрме әкімшілігінің жауапсыздығынан азамат мерзімінен кеш босап шықты. Сондай-ақ Шахтинск қалалық соты жазасын өтеушілердің мерзімінен бұрын бостандыққа шығу жөнінде жазған өтініштерін негізсіз қанағаттандырмай тастаған. Тексеріс қорытындысы бойынша заң бұзушылыққа жол берген 21 лауазымды тұлға жауапқа тартылды. Мәселе 159-20 мекемесінде сотталушы Бодаевты уақытша тәртіптік изоляторына босаттық. Абылай орысша айтқанда дизо дейді, тәртіптік изоляторына босаттық.
Шахтинск аумагында калага карасты 500 колониясы бар. Онда бүгүнкү таңда 2,5 миңга жуук азамат жазасын өтөөдө. Прокуратуранын айтуунча, колонияларда жазасын өтөөчүлөргө шагын кәсип менен айналышууга да мүмкүндүк бар. Маселен, өткөн жылы сотталуучу азамат ашкан кәсипорун 500,000 теңге табыс тапкан. Эңбекке тартылгандардын барлыгы да төмөнкү мөлчөрдөгү жалакы менен камтамасыз этилди. Жалпы Шахтинск каласы боюнча түзөө мекемелеринде 15 өндүрүш ошагы жумуш жасап жатыр. Түзөө колонияларында жазасын өтөөчүлөр убакытын зая кетирмей, бос убакта жумуш жасайлады, аткарган жумуш үчүн эңбек акы табылды, жалаксынын жартысынан отбасына аударып отуратында мүмкүндүк бар. Сондай-ак агымдагы жылдын караша айынан бастап жакындар менен көрүшүүдүн мүмкүндүгү жок жазасын өтөөчүлөр үчүн ғаламтор желиси аркылуу бейне байланышка чыгуу мүмкүндүгү иске кошулду. Бул сотталуучуларга шалгайда калган жакындар менен көрүшүп, хабар алмашууга тамаша мүмкүндүк болуп отур. Эндиги жерде түзөө мекемелеринде заң бузуучулуктарды болдурмай жана де анын алдын алуу максатында быйылдан бастап колонияларда прокурор кабинеттери ачылып жумушун бастады. Айжан Ерал кызы Ожоз Габастастан Шанин, 1-ши Караганда телеарнасы. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Шахарымыздағы жеке меншік аумақтарды абаттандыру және тазалау жұмыстары басты назарда. Қазбек би ауданы әкімдігі жеке меншіктің қарамағындағы аулаларды қоқыстардан тазарту үшін көшпелі мобильді топ құрды. Топ мүшелері меншік иелеріне тазалық шараларын ұйымдастыру жөнінде ескерту жұмыстарын жүргізді. Шахарымызда құрылған арнайы көшпелі мобильді топ қызметін бастап кетті. Бұл жолы топ мүшелері жеке меншіктегі жерлерді тазалату үшін аула қожайындарына ескерту жұмыстарын жүргізді. Абаттандыруды қажет ететін жеке аймақтардың саны шамамен 10 шақты. Оның бірі Жауынгер интернационалистер көшесіндегі бұрын Пятый угол деп аталатын сауықтыру орталығының орны. Бұл аймақтың қазіргі жағдайы сын көтермейді. Айта кету керек, сауықтыру кешені осыдан бірнеше жыл бұрын өртеніп кеткен еді. Қазір бұл жер қоқыс тасайтын алаңға айналған. Себебі арнайы тұрғызылған қоршаулар құлап жатыр. Ердің келе жатқан каникулдарда жас балалар осы жерге келіп ойнап, бірін жаратқанын ала ма, мына листовойлардың қарап отқанда ертең қатты жел болса, машинасына құлап, елге құлап, біраз алай не қиыншылық жасайды. Сондықтан бәрімізге елдің қарағанын сұрайтын, осы жеріміз қарамыз таза болсын деп, бәрімізге кірсек, бәріміз көмектесек, келесі субботниктер осылай бәріміз қатынасайық. Қазіргі таңда бұл жердің иесін Қазбек би ауданының әкімдік өкілдері жергілікті полиция қызметкерлерімен бірлесіп іздестіруде. Егер де азамат меншігіндегі жеріне тазарту жұмыстарын жүргізбесе, оған заң бойынша айыппұл салынады. Данный факт имеет место. Қазіргі уақытта жер иесін іздестіріп жатырмыз. Бұл жердің қожайынына Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 505-ші бабы бойынша жаза белгіленетін болады. Айта кету керек, жаза айыппұл ретінде тағайындалады. Бұл мобильді топтың құрамына төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері және әкімдік өкілдері сонымен қатар жергілікті полиция мамандары да кіреді. Көшпелі топ мүшелері ескерту жұмыстарынан басқа тазартуға байланысты түрлі акцияларда ұйымдастыратындарын айтады. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында ауыл шаруашылығы министрлігі бекіткен жоспар бойынша жерді тиімді пайдалану мақсатында ревизиялық жұмыстар жүргізіледі. Бұл шара ауыл шаруашылығы мен баспанаға қажетті жер телімдерін реттейді. Бүгінде қаламызда баспана алу үшін 10 сотық жер алуға кезекте тұрғандар да көп. Оған қоса шаруашылықтардың ірілендірілуіне байланысты ауыл шаруашылық жерлерін пайдалану да өзгеріске түсіп жатыр. Бұл мәселелер жер қатынастары басқармасының өкілдері өткізген жиында мәлім болды. Ауыл шаруашылық министрлігі 2017-2021 жылдарға арналған жер телімдерін пайдалану жоспарын бекітіп берген. Енді заң аясында сәуір айынан бастап жер телімдерін тиімді пайдалануға ревизия жасау жұмыстары басталады. Қарағанды облысында 3 миллион гектардан астам жерде 4000-нен артық елді мекен бар. Ревизия жұмыстарын атқаруға аудан қалаларда арнайы жұмыс топтары да құрылды. Сонымен қатар жер қатынастарын реттеу бойынша үкіметке заңдық ұсыныстар ұсынылып жатыр. Облыста жер телімдерін дұрыс пайдалану мақсатына жұмыс тобы құрылды. Ол топ сәуірдің бірінен бастап жұмысын бастады. Ол жұмыс тобында мемлекеттік орган қызметкерлері, кәсіпкерлер палатасы мен қоғамдық кеңесінің мүшелері де болады. Қарағанды облысында жеке тұрғын үй салу үшін жер алуға кезекке тұрғандардың саны 16 мыңнан асқан. Аймақта бұл мәселені шешуге 2016 жылы бюджеттен 2,5 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Бұл қаражаттың 1 миллиард теңгенің астамы Қарағанды қаласында Күнгей ауданына жұмсалады. Қаржының қалғаны шағын шаһарлар мен кент аудан орталықтарына беріледі. Биыл 2700 жер телімі бар аумаққа жеке меншік тұрғын үй салыну үшін жобалық сметалық құжаттар дайындалған. Бұл құжат бекітілсе, кезекте тұрған мыңдаған тұрғын өз баспаналарын салуға мүмкіндік алады. Қарағанды қаласы бойынша ол алмалы, Күнгей, оңтүстік, батыс аумағы
Maymudok, Sakilovka, Düşaksin salmaktanda. Osa jer uçaskilerde, kazır aktanda su, elektrik kujattarı takılat, sonan ki bana jer berilu programması başladı. Бүгінде қаламызда 11 мыңнан астам адам жер алу кезегінде тұр. Қарағанды, Жезқазған, Қарқаралы аудандарында биылғы жылы бұл инфрақұрылым жұмыстары толығымен аяқталып, 1880 жер телімі толық инженерлік инфрақұрылыммен пайдалануға беріледі. Осы мақсатта бұған 940 миллион теңге бөлініп отыр. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елбасының жарық көрген мақаласына Қазақстан Халқы Ассамблеясының мүшелері де пікір білдірді. Қарағандыдағы 70-тен астам этномәдени бірлестіктің өкілдері мақалада көтерілген мәселелерді бірауыздан қолдайды және бұл қоғамды рухани дамуға бастайтын маңызды қадам екендігіне сенеді. Толығырақ жиынға қатысып келген тілшіміз тарқатсын. Кеңейтілген отырыста Қазақстан Халқы Ассамблеясының ғылыми сараптама тобының жетекшісі Вилен Молотов-Лучанский елбасы мақаласында айтылған бәсекеге қабілеттілік жайында сөз қозғады. Айтуынша, бүгінде әр адам жеке тұлға ретінде ғана емес, тұтас халық болып, бәсекелестікті арттырса және білімділік пен еңбекқорлықтың арқасында ғана мол табысқа жетуге болады. Ал ғылыми сараптамалық орталықтың мүшесі Әсем Серікқызы прагматизмге баса назар аударды. Елбасының осы тұста қазақ менталитетінің басқа қырынан көрсетуге әрекет жасауы шынымен де керемет құбылыс дейді. Сондай-ақ, бұл бағдарлама экологиялық мәдениетті де арттырмақ. Экологиялық мәдениет деген бұл қазіргі туындаған мәселе емес, бұл ерте дүние тарихына біздің ата-бабаларымыздың негізінде қалыптасқан қоршаған орта, табиғат әлеміне, қоршаған табиғат дүниесіне деген адамның қарым-қатынасы. Сонымен қатар жиын барысында айтылғандай, қазақ тілін латын әліпбиіне көшіруде үлкен мәселе емес, себебі қазіргі жастар ағылшын тілінде білім алып, латын әліпбиінде жазып жүр. Сондай-ақ аталмыш ғылыми сараптамалық орталықтың жетекшісі Нұрсахан Ахметқызы елбасының осынау мақаласы қазақ қоғамында сенсация тудырғанын айтты. Рухани жаңғыруда айтылған ойлар қазақ халқы үшін және елімізді мекендеп, отаным дейтін адамдар үшін де үлкен бір бағдар болмақ дейді тарихшы. Қазір шын жүрегіменен Қазақстанды отаным деп еңбек жасап жатқан басқа ұлт өкілдері бар ғой. Солардың да 25 жылдың ішінде сіңірген дүниесін айту керек. Әсіресе Қазақстан халықтарының мәдениеті, Қазақстан халықтарының әдебиеті, Қазақстан халықтарының тілі, Қазақстан халықтарының тарихы білуіміз керек. Бүгінде мақалада айтылған Қазақстандағы 100 жаңа есім жобасы бойынша жинақ жазу қолға алынды. Ол арқаның 100 адамы деген атаумен танылмақ. Онда өңірімізге еңбегімен, білімімен, өнерімен танылған тұлғалардың өмірбаяны мен шығармалары жазылады. Анар Қанатқызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахтер футбол клубы облыс әкімі Ерлан Қошановпен кездескеннен кейін биылғы маусымдағы алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Қазақстан Кубогы жолындағы жарыста сырт алаңда тобылмен ойнаған жерлестеріміз 1-2 есебімен басым түсті. Нәтижесінде қарағандылық ұжым аталмыш турнирдің ширек финалына өтті. Облыс әкімінің қабылдауынан кейін Шахтер командасының бапкерлер құрамы ойын тактикасына өзгерістер енгізіп, дұрыс тұжырымдар жасағандығы көрініп тұр. Ойынның алғашқы минуттарынан бастап кездесу тізгінін өз қолдарына алған кеншілер қарсыластың қақпасын жиі шабуылдаумен болды. Алаң қожайындарының мазасын алған қарқынды ойын үлгісі нәтижесін көп күттірмеді. Кездесудің 14-ші минутында Шахтер ойыншысы Юлий Сузоке есеп ашып, қарағандылық ұжымды жеңіске жетеледі. Хорошая скидка. Какой момент? И удар. Бьеты забивают гол футболисты Шахтера. Соғылған голдан кейін қонақтардың екпіні бәсеңдемеді. Нақтырақ пастар беріліп, сауатты қарымта шабуылдарда ұйымдастыра білді. Кездесудің алғашқы бөлігінің аяқталар шағында өзіне берілген мүмкіндікті сәтті пайдаланған Айдос Таттыбаев есепте еселеп, нәтижелі соққа автор атанды. Ошибается Шимкович, Зоки. В одно касание мяч проходит и Таттыбаев удар, гол. Второй мяч в ворота. Очень легко. Кездесудің екінші бөлігінде алаң иелері қонақтардың қарқынын тежеуге тырысты. Тобыл ойыншыларына қорғаныстан жылдам шабуылға шығудың да реті келіп жатты. Ойынның 85-ші минутында қостанайлық команданың ойыншылары кеншілер қақпасынан саңылау тауып, есеп айырмасын қысқартты. Дегенмен ұпай бөлісудің реті келмеді. Төрешінің соңғы сықырығы 1-2 есебімен қарағандылықтардың жеңісін тіркеді. Кездесуден кейінгі тілшілермен болған сұхбатында Шахтердің бас бапкері Алексей Еременко бұл жеңістің командаға ауадай қажет болғандығын атап өтті. Бұл алдымен психологиялық жеңіс екендігін айтты жаттықтырушы. Қарағандылық ұжым ендігі кезекте Премьер Лига аясында Шымкенттік Ордабасымен күш сынасатын болады. Бұл ойын 29 сәуір күні Қарағандыда өтеді. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Ardamızga келип түскөн айшыкты акпараттардын элеги мене осындай болду. Кандай да маңыздуу жаңылыктарыңыз менен бөлүшкөлөрүңүз келсе, редакциябыздын 42-06-49 баланс телефонуна кабарлашууга болот. Ал жаңылыктарыбыздын толук нускасын арнамыздын сайтынан көрө аласыздар. Назар койуп тыңдагандарыңызга рахмет. Кайта жүздөшкөнчө аман сау болуңуздар.